Шымкент қаласында 11 желтоқсан 20 жылдан бастап бас санитар дәрігердің жаңа қаулысы шықты. Өзгерістер мен толықтырулар туралы карантин режимін сақтау бойынша. Оның ішінде өзгерістің бірі болып, мынау біздегі жабық және ашық базарлар, киім кешек сататын мал базар, автобинттер деп айтамыз, көлік базарларының жұмыстары күнделікті жұмыс күндері таңғы сағат 6-дан кешкі сағат 18:00-ге дейін ұзартылып отыр. Мереке және демалыс күндері таңғы сағат 9-дан 17:00-ге ұзартылып отыр. Сонымен қатар ол базарларда бір күнді санитарлық дезинфекциялық ережелерді сақтау үшін сол іс-шараларды жүргізу бекітіліп отыр. Қаланың бас санитарының тағы қаулысы шықты. Бұл жолы карантин шаралары жеңілдетілген шешім шымкенттіктердің құлағына тез жетті. Әсіресе базарлардың демалыс күні де жұмыс істеуіне рұқсат берілгеніне дән риза. Естіп жатырмын, айтыр. Енді мектептер арсыса, оқу орындары арсыса, оқуға барсақ деп отырық. Одан басқа енді көп жерлер ашылады, уже халыққа ыңғайлы бола бастайдыңдер. Айтпаса қысылып кетті ғой халықта. Естіп жатырмын, негізі карантинді ашу керек деп ойлаймын. Қазіргі кезде уже ауру басылды ғой. Карантин жайлап жіберу керек. Құда қаласа жаңа жылдан кейін март айына қарай ашылатын шығар деп, карантиннің бәрі толық алынатын шығар деп үміттеніп отырмыз. Тивны не болмайтын бізге ескертті уже. Бір жағынан қуаныштымыз енді осылай ашық тұрғанына, торговый центрлардың ашық болғанына, жаңа жылға қарсы енді ары қарай егер не алып баратса көреді ғой енді үкімет. Карантин шаралары жеңілдеткеніне байланысты біздің барлық үлкен кісілер ризамыз. Себебі біз үйіміздегі немерелеріміз прям бір қапаста тұрған сияқты. Базарлар ашылды, қалаған тамағын алып береміз, қалаған киімдерін, жаңа сыйлықтарын жаңа жылға. Сондай ақ сауда ойын сауық орталықтары мен кинотеатрлардың жұмыс күндері 23:00-ге дейін, ал демалыс және мереке күндері 22:00-ге дейін жұмыс істеуіне рұқсат етілді. Алайда той жиын өткізуге, жаңа жылдық кештер ұйымдастыруға тыйым салынды. Тек балабақшаларда ғана жаңа жылдық ертеңгіліктер өткізуге рұқсат берілді. Онда да ата-аналар қатыстырылмайды. Той жиын, беташар, қыз ұзату, жаңа жылдық мерекені тойлау, таңертеңгілік жаңа жылды тойлау деген мерекелерге тыйым салынып отыр. Бірақ арасында балабақшаларда әр топ-топпенен осы таңертеңгілік мерекені ата-ананың қатысуынсыз, көрермен қатысуынсыз өткізуіне рұқсат берілді. Айта өтейік, 100 адамнан аспайтын спорттық шараларды, республикалық деңгейдегі ұйымдастырылатын жарыстарды жергілікті санитарлық-эпидемиологиялық мекемелердің келісімімен өткізуге рұқсат беріледі. Бірақ көрермендердің қатысуынсыз және барлық санитарлық нормаларды сақтау міндеттеледі. Аяулым Төреханқызы, Нұрланбек Саидов, Саят Асанханов, Нарньюс.